Өтіріктен тілін тия алмаған адам армандықтан ындынын тия алмас. Мен зияны тиер деп күдіктенген кісіме жылы жүзбен күле қараймын. Ақыл сынауында мұным пішініммен айтқан өтірік. Адам баласы зиянкес болғандықтан амалсыз талай осындай істер істеледі. Адам топ әскерді алдап, өлімге апара алса да, өзіне зұлымдықты қойғыза алмайды. Сақ адам сандығын бекіте алады, есті адам тілін тия алады, бірақ ешкім ойын тия алмайды. Адамдар мал мақтаныш үшін соғысып, өзі жек көретін өлімге жанын тапсырады. Мен тарыдай жақсылық қылсам, таудай зұлымдығымды жасырғалы қылам. Сөйтіп жүріп, адам атануға ұялмаймын. Бас көзі жұмылады, көңіл көзі жұмылмайды. Бәріне қанағат қыл да, адал еңбек қыл. Ешкімге ерік қақпасы ашылған жоқ. Дүниеде сыры өзімен бірге көмілетін адам бар ма екен? Қызыл гүлге қызығып сайраған бұлбұл, гүл соларын білгенде зарламай қайтсын. Өлгенде жаным ақылыммен бір шығатын болса, талай тамаша көрсем керек. Егер ақылым да жаным да бір жола жоғалатын болса, мен жанып өшкен отпын. Дүниені өртесем де ешкім мені жазалай алмайды. Терең ой түзеу тәжірибесі бар адам ғайыптан хабар береді. Әулие дегені сол болса керек. Дүниеге қызығатын көзімді топырақ баспай тұрып, бейнеттен құтыла алмаймын. Осынша тәтті көретін өмірден татпай тұрып, ащы деген өлім жақсы болса керек. Сырымның орны болған денем де сырымды анық білмейді. Достарым сырымды қайдан білсін? Адамнан жаман жанды жоқ. Мені жамандаған кісі өзінен жаман қыла ала ма? Тәтті сөз тауып айта алмайтын ақын мені неге күндейсің? Мені сені мен жаратқам жоқ қой. Біздің лапкеге кірген кісі кіші пейілділікті алады. Өзін сатам деген кісі мақтан алушы алпысатарға барсын. Шынның дуанасы өнерсіз мақтаншақтың басын 10 тиынға алмайды. Мені кім жаратты деп ойламайтын бас бола ма? Менің пірім мұңғыл болса, не зиян?